2024-2025 оқу жылы профессионал һәм жоғары оқу орларына оқуға кіру үшін тест ұмтықалары. Сынаулар Қырғызстан Республикасында 4 орында, жабық түрдегі 5 маратта өткерілмекте. Күн дауамында 2 кезекте дауам етіп отырған процеске алдын ала айрықша таярлықлар көріліп, абитуриентлерге қала берді. Олар ұмтыханға кіріп шығаман дегенше, бірге қолдап-қотлауға келген ата-аналар менен жақыларының күтіп отыруы барысында тест барысын онлайн бақылау үшінда шарайтылар жаратылған. Ымтықалардың екінші күнінен Касмесінің репортажы. Жоғары оқу орнына құжет тапсырып, студент болу харбір жастың арзу ниеті. Бұл ымканиятты сынап көру үшін таярлықтың нәтижесі. Анығырағы талабалар пәлер бойынша алған білімлерін бақалау мауретлері қызғын кешпекте. Мемлекетлік тест ымтықаларының екінші күні. Ерте таңнан талабалар тест тапсыру ымаратына келген. Саат 8:00-ден ымтықаларға старт берілді. Пәлер бойынша берілген сұрауларға жауапты белгілеп шығу үшін берілген ұлыма уақыт 3 саат. Әмме шегіне түскен сұраулар менен ой үстінде. Дәслепкі 1 саат жумақлан баяқ процесті тамамлап шыққалар да бар. Әжайып болды тест тапсыруға жарайыны. Іште әме қолайлықлар бар. Тыныш. Қарап отырсақ, 2 саатта көбірек елі уақыт бар. Нешін уақытты толық пайдаланбадыңыз? Мен қолымнан келгенше әме сұрауларға жауап беруге әрекет еттім. Өзім білген сұрауларыма жауап беріп, білмегендерді шамаладым. Қайсы жоғары оқу орнының студенті болу ниетіндесіз? Қазірде Қарылпақ тіл тарих жөнесіне тапсырдым. Не себепті? Қарылпақ мемлекеттік университетіне оқуға кіру ниетім бар. Әумет сізге. Рахмет. Кімдір перзенті, тағы біреулер жақылары, достары менен бірге келіп, ымтихан тапсырып шығуын күтпекте. Алдын ала таярлық көру барысында бұл да есапқа алынған. Олар үшін да тест тапсыру ымаратларына жақын аймақта жетерлі шараятлар бар. Баланың ізінен қолдап-қуатлап келіп отырмыз. Со азаң сағат 6:30-да келіп, кірді. Енді қазір ата-аналарға жақсы шарт-шараятлар жаратып берілген, монитор арқалы бала тест процесслерін көріп атырмыз. Ата-аналардың кеулін зерікпеу мақсетінде университет тарапынан жақсы концепт бағдарламалар шөкеместірілген. Кеуліміз хош. Со әмеге тест тапсырып атырған барша талабаларға студент болу бақытына месар болуын тілектеспен. Әмеге әумет. Міне тест сынауларында біздің шөкеместірілген университетіміз Жамбылда үлкен қызмет атқармақта. Біздер де белсенді студент жастар, волонтерлар сол ата-аналарға жетерлі шарайат жаратуға, олардың сондай перзенті тест уақытында бір уақытын мазмұнлы өткізуіне концерт бағдарламаларын шөкеместіріп, сол кеулерін көтеріп, өзіміздің жәрдемімізді тигізбектеміз. Сол сияқты мемлекеттік тест сынауларында қатынасып жатқан барша абитуриентлерге, барша өзбекстандық жас абитуриентлерге әумет тілеймін. Барша өз халеген жеріне мемлекеттік грант тегарында оқуға кіріп кетсін.